Қымбатты телекөрермен, тікелей эфирде Таңнұр ақпаратты сазды бағдарламасы бізге келіп жайғасқан қадірлі қонақпен таныс болыңыздар. Нұрбек Тәжібаев Бахрейнде өткен джиу-джитсудан Азия чемпионы. Хош келдің студиямызға. Сау болыңыз. Нұрбек, құттықтаймыз. Қазақтың көктуын көкте желбіретіп, әнұранды өзге мемлекеттердің аспанында әр кезде шарықтата бер. Аталған додада алтынды ел қоржынына салғанда қандай әсерде болдыңыз? Соған тоқталып өтейікші. Ең бірінші. Әсер ерекше әсер ғой ол енді. Әсер жаңа Бахрейнде 4 адаммен жаңа жолықтым. Кездесу болды 4 адаммен. Жарыста төбелесім 4 адаммен. Жақсы, бәрі ойдағыдай өтті. Тренеріміз бар ғой, жаттықтырушымыз. Соны айтқанмен планмен орындап шықтық. Жалпы чемпионат қалай өтті? Чемпионат өте жақсы, жоғары деңгейде. 25 елде қатысты Азия чемпионатына. Өте жоғары деңгейде, жақсы ұйымдастырған. Дайындық қалай өтті өзіңе? Пандемия кері әсерін тигізген жоқ па? Жоқ, пандемия кері әсерін тигізген жоқ. Осында Шымкент қаласында оқу жиын жаттығу өткіздік. Жақсы дайындық. 2 ай көлемінде дайындалдық. Енді жалпы елімізде Шымкентте джиу-джитсудан спортының дамуы қандай деңгейде деп ойлайсың? Өте жоғары деңгейде Шымкентте. Осы Қазақстан чемпионаты болсын. Қазақстан чемпионаттарында жаңағы командовый орын дейміз ғой. Командовый орында осы Шымкент қаласы әрдайым бірінші орын алып жүреді. Қазіргі таңда бұл спорт түрінде жастардың қызығушылығы қандай? Жастардың қызығушылығы жақсы. Өзімізде, мысалы, өзімізде Шымкенттегі академияда өзім жаттығам. Тренерім Сыздықбай Бауыржан ағай. Жас спортшылар өте көп бізде. Шығып келеатқан. Өзің қай жердің тумасың? Сені спортқа баулыған қандай орта? Соған тоқталып кетсең. Өзім Сарыағаш ауданының тумасымын. Сарыағаш ауданында әке шешем, ата анам сол жақта тұрады. Өзім осында Шымкент қаласында жаттығуда осындамыз. Енді осы джиу-джитсу деген ерекше спорт түрінің бірі. Бұл спорт түріне қалай келдің? Соған тоқталып кетейікші. Бұл спортқа мен өзім спортым аралас жекпе-жек, кәсіби түрде сол спорт түрінен шығамын. Ал бұл спортқа жаңағы тренеріміздің несімен, жаттығуымен, жаттықтыруымен осы спортқа да шығамыз. Чемпионат Қазақстанға, чемпионат Қазақстанда, чемпионат Қазақстаннан кейін Азияға жолдама аламыз. Азиядан кейін енді әлем чемпионына құдай қаласа дайындаламыз. Бәрекелді, Нұрбек, қазіргі жастардың бойынан қандай қасиет көргің келеді? Не жетіспейді деп ойлайсың? Қазір жастар енді ата-анасын тыңдаса, өздерінің мектепте мұғалімдерін тыңдаса, және де залға келсе, залымызда ағайымыз тыңдаса, бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Бәрекелді. Енді алдыға қойған жоспарлар қандай? Алдағы жоспар сол, әлем чемпионатына дайындық, құдай қаласа күзде болады. Абу-Даби қаласында. Оған дейін жаңағы кәсіби өзім спорт түрімнен бір рет, екі рет әлі шығуым мүмкін. Қазіргі уақытта осы аралас жекпе-жегінен қанша рет шықтың шаршы алаңға? Кәсіби түрде 7 рет. 6 жеңіс, 1 жеңілісім бар. Осы Қазақстан промоушнында шығам, Октагон деген қазір таңда. Құдай қаласа июнь айында жекпе-жек белгілеп отырдық. Июнь айының ішінде шығып қалуы мүмкін. Енді ең бірінші осы жекпе-жекке шыққанға дейін қалай дайындаласыздар? Физикалық тұрғыдан қаншалықты көңіл бөлесіздер өздеріңізге? Физикалық тұрғыдан әрине көңіл бөлу керек. Бір ай физикалық тұрғыда, екінші ай жаңағы техникалық дейміз ғой. Техникалық. 2 айдың ішінде, 2 ай көлемінде дайындаламыз. Енді осы спорт түрінен өзіңнің жаттықтырушыларыңа тоқталып кетсең. Жаттықтырушым Сыздықбай Бауыржан ағай, өте тәжірибелі,
жаттықтырушы Шымкент қаласының Қазақстан бойынша. Сол кісінің қолында жаттығамыз. Енді аралас жекпе-жекте өнер көрсету үшін бірнеше спорт түрін меңгеру керек. Сол тұрғысында айта кетсен, қандай спорт түрлерінен меңгергенсің өзің? Мен өзім кикбокстан бастаған басында. Қазір таңда бокс, кикбокс, күрес, грэплинг дейміз. Солардың бәрінен дайындаламыз. Бәрекелді. Нұрбек, барша көзқарақты патша көңілді көрерменге таңғы тілегіңе тоқталып кетейік. Таңғы тілек барлық қазақстандықтарға отбасыларына амандық, тыныштық, дендеріне саулық. Рамазан айы қазір, ұстап жатқан оразалар қабыл болсын, дұға тілектері. Бәрекелді, Нұрбек, тек қана саған жеңіс тілейміз, жеңісті күндерің әргізді көп болсын, еліміздің көк байрағын көкте желбірете бер. Қымбатты телекөрермен, біз бағдарламамызды әрмен қарай өз әнмен жалғастырамыз, арнамыздан алыстамаңыздар.